Достар, сіздермен бірге салтанат. Бүгін оразаның 9-ші күніне дәл осындай қытырлақ, өте дәмді ауызашарға сапса дайындайтын боламыз. Ыдысымызға суымызды құйып аламыз, тұз саламыз. Тұзымыз ерігенше суымызды араластырып, екеуін ұнымызды салып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз міне дайын, қаттылау қамыр болады, жаюға ыңғайлы. Қамырымызды 10-15 минутқа тындырып аламыз. Қамырды мен екіге бөліп, екеуін қосып жайып алатын боламыз. Ал міне қамырымызды жайып болдым. Екеуінде міне жұқа қамыр болды. Енді сармайымызды ерітіп, екі қамырға да сармайымызды жағып аламыз. Бір-бірінің үстіне қойып, екеуін орап, дәл осындай қамыр болады. Қамырды 10-15 минутқа холодильникке саламыз. Енді міне пиязды турап алдым мен. Үстіне фаршымызды саламыз, мыжып аламыз пиязды, жақсылап, сөлі шығу керек. Міне фаршымызды салдым, зіре салдым, тұзымызды саламыз, қара бұрышымызды саламыз. Енді барлығын араластырамыз. Қамырымызды холодильниктен алдық. Енді мен өзім примерно 40 граммнан бөліп аламын самсаға. Міне самсаның қамырларын дәл осылай оқтаумен жайып аламыз, думалақтау етіп. Ал енді міне салмасын салып, самсамызды түйетін боламыз. Мен самсаларға бір үлкен қасықпен толтырып саламын салмасын. Самсаны дәл осылай түйіңіздер, үш бұрышын ұстап, міне дәл осылай түйсеңіздер, самсаларыңыз әдемі болып шығады. Самсаның барлығын дәл осылай түйіп аламыз. Енді листімізге қағазымызды төсеп, самсалардың үстіне бір жұмыртқаның сарысымен сүтті араластырып, екеуін жағып аламыз. Жұмыртқаларымызды жағып болдық. Енді үстіне ақ және қара седананы сөйеміз. Енді самсаларымызды қызып тұрған пеште 200 градуста 20 минутқа пісіріп алатын боламыз. Міне самсаларымыз дайын болды, пісіп шықты. Өте дәмді, қытырлақ. Үйде жасап көріңіздер. Баршаңызға рахмет.